Алапес, таз және соқырдың қиссасын білесіздер ғой, атақты. Дұрыс па? Сол қиссада мысалға тазда дым жоқ еді ғой басында, дұрыс па? Таз деген шаш жоқ адам ғой. Сол шаш жоқ адам адамдардың ішіне кіре алмайды екен да. Адамдардың ішіне кіре алмайды, сонымен қиналады. Бір күні Алла тағала сынау үшін бір періштені жібереді ғой. Сөйтеді де ана періште келіп адамның кейпінде келеді де, сен жаңағы басың сипап шашыңды өсіріп берейін деп не қылады да, сонымен шаш өседі. Қандай мал жақсы көресің дейді. Түйені жақсы көремін деп айтады, ұмытпасам, иә? Түйен деп айтады, сәл қателесуі мүмкін. Сөйтеді де бір боталы бір түйен тастайды да, Алла малыңа береке берсін деп кетеді. Анаң малы қырға сыймай қалады. Таздың ше. Алапеске де келеді, алапес анау үсті ауру ғой. Адамдардың ішіне кіре алмаймын, ойбай-ай, анау мынау дегеннен кейін үстін сипап ана емдейді да, қай мал жақсы көреді? Сиырды дейді да. Сиырды береді бір буаз жаңағы несімен. Алла сенің сиырыңа бер. Ананың сиыры қырға сыймай кетеді. Үшінші соқырға келеді. Соқыр саған не керек дейді. Мына туған жерді бір көрсем деп едім дейді да. Көзін ашады ғой Алланың қалауымен жаңағы періште. Сөйтеді де қандай мал жақсы көресің дейді. Қой жақсы көремін дейді ғой. Ма қой деп бір екі қойды тастайды, Алла малына береді. Енді бір күні сынағысы келеді Алла тағала. Үшеуін. Баяғы періштені адамның кейпінде қайтадан жібереді, бірақ бұл жолы жолаушының кейпінде. Сөйтіп тазға келеді ғой, ей таз, сенде бір кездері мал болмап еді ғой. Соны мен еліме жете алмай тұрмын, бір неңді берсей түйеңді, жетіп алайын десе, айналайын кет деп айтады дейді ғой. Бұл менің атамнан қалған деп айтады дейді. Қатты кетіп қалды деген осы ғой. Айтады ғой, егер де дейді, өтірік айтып тұрған болсаң дейді, Құдай малыңнан берекетті алып, басың қайтадан таз болып қалсын дейді періште. Өтірік түгіл дымы да жоқ дейді. Анау қоймайды ғой ше. Атамнан қалған деп. Алла саған жаңа дұғамды кетті дейді ғой. Ананың сол жерде шашының бәрі қайтадан түседі, малдары көз алдында қырда өледі ғой. Қырылып қалады. Алапеске келеді, алапесте сиыр бар ғой. Ей, алапес, мен еліме жетіп алайын. Анау мынау деп атса, бұл мал атадан қалған деп айтады дейді ғой. Егер өтірік айтып тұрсаң, Алла малыңды өлтіріп, өзіңді алапес қылсын деп айтты. Сонда ананың малының бәрі қырылады да алапес болады дейді. Бұл пайғамбарымыздың хадисі. Бұрынғы ілгердегі қауымда болған. Үшінші соқырға келеді. Ей соқыр, сенде көзің баяғыда соқыр болған еді. Сонда елге жете алмай жатыр. Берсе бір малыңнан кішкентай жетіп алайық деген кезде, ей пәленше деп айтады дейді ғой. Ей жолаушы, мен Аллаға мыңда бір шүкір мына дүниені көргеніме дейді. Мына мал менікі емес дейді. Қалағаныңды алда, алдыңа салып айдап алып кет дейді. Ана қырдың бәрін алып кет дейді сен. Бұл мал мен көргеніме разымын дейді мына дүниені. Өйткені мен көре алмадым дейді туған жерімді. Көрдіңіз ба? Сонда ана періште айтты дейді ғой, сенің малың бізге керегі жоқ деп айтады дейді. Тек Алла үшеуіңді қайтадан бір сынау үшін мені жіберіп еді дейді. Сен ғана сынақтан өттің, ана екеуі кетті дейді.